Ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 5-ші дәріс тақырыбы пуассон үлестіруі. Қарастыратын сұрақтар: 1-ші пуассондық үлестіру, 2-ші спектрдің жанама сызығы, 3-ші эффекттің шамасы, 4-ші сұрақ үлгінің эффектив қалыңдығы. I каналында NI импульстар тіркеу процесі басқа да кез келген уақыт бойынша бір текті кездейсоқ процесі сияқты Пуассон үлестірумен бақыланады. VI гамма кванттарды шығаруының жұтылуының тіркеуінің орташа жиілігі дейік. Белгілеген T уақытта N гамма кванттарды шығаруының жұтылуының тіркеуінің PT N функциясы ықтималдығын табайық. Бүкіл T интервалын Delta T, T бөлінген N шағын интервалдарға бөлшектейік. Бұл жағдайда жеткілікті дәлдікпен кез келген дельта т интервалында саны бірден аспайтын гамма кванттар шығарылады. Және кез келген дельта т интервалын А оқиғасы, яғни гамма кванттың шығарылуы болатын сынақ ретінде қарастыруға болады. Сондықтан ПТН тең болады ПНН ықтималдылығы, бұл N сынақ кезінде N рет А оқиғасының іске асырылатын ықтималдылығы. Сынақтар саны көп болғанда, N шексіздікке ұмтылғанда, бір сынақ кезіндегі А оқиғасының ықтималдылығы азаяды. P 0-ге ұмтылады. Ал N көбейту P тұрақты сан болып табылады, константы көбейтінісі тұрақты болып қалады. Айтарлықтай, гамма кванттарды шығару жұтылу тіркеу процесі биномдық үлестірудің шеткі жағдайымен, яғни PN Пуассон үлестірумен сипатталынады. Сонда PN тең болады PTN тең болады N N дәрежесінде орташа N дәрежесінде бөлінген N факториал көбейтілген E минус N орташа және N тең болады төбірасынан N орташа. Үшінші формула. Олай болса, Мезбаурлық спектр үшін спектрдің кез келген нүктесінде NV санау қарқындылығын статистикалық қателіктердің стандартты ауытқуы мынадай болады. SN тең болады төбірасынан NV. 4-ші формула. T уақыт артқанда S стандартты ауытқуы және тіркелген импульстардың N саны өседі, бірақ олардың қатынасы азаяды. S бөлінген N жоқтап алғанда 1 бөлінген төбірасынан T. Мезбаурлық спектрдің орай жанау сызығы, эффекттің шамасы және үлгінің эффектив қалыңдығы. Импульстар санын тіркелетін қарқындылығын математикалық үмітінің орташа мәнін көз қозғалу V жылдамдығының тәуелділігі мезбаурлық спектрдің орай жанау сызығы деп аталады. Мынадай белгілерін қолданамыз. N тең N на орнына N деп жазамыз. Гамма кванттар ағының тығыздығы дегеніміз бұл уақыт бірлігінде кванттар бағытына перпендикуляр бағдарлаған бірлік ауданы бар беттіктен ұшып өтетін гамма кванттардың саны. E энергиясы E жұтқыш ішінде X координатысы бар нүктеде гамма кванттарының NEX қарқындылығын төмендегі қосынды түрінде жазуға болады. NEX тең болады NMR EX қосу NM NR EX қосу N NM EX. 5-ші формула. Мұнда NMREX мезбаурлық ауысудың E0 энергиясы аймағында E энергиясы бар серпімсіз шығарылған гамма кванттар, яғни мезбаурлық резонансты кванттар ағының тығызы. NMNREX мезбаурлық ядролық ауысына сәйкес келетін E энергиясы бар серпімді шығарылған гамма кванттар, немесе мезбаурлық резонансты емес гамма кванттар ағының тығызы. Ал NMEX мезбаурлық ауысына жатпайтын E энергиясы бар гамма кванттар. Мезбаурлық емес гамма кванттар ағының тығыздығы. Мына суретте сол көрсетілген үлгіге түскен кезде өту кезінде мына жерде арақашықтығы көрсетілген X. X, X қосу DX қалыңдығы үлгінің қалыңы D болғанда. Қатты денеде ядролық мен гамма кванттар жұтылу процесінің схемасы. Онда мезбаурлық резонансты мен гамма кванттардың резонансы жұту сигма А қимасының және жұтқыштағы мезбаурлық гамма кванттар резонансты мен жұтылудың мю М коэффициентінің анықталуларына сәйкес
мынадай нәтижелер алуға болады. DN MR EX тең болады нәтижесіне минус сигма А Е көбейтілу NX көбейтілу FA көбейтілу NMR EX функциясы DX қосу мю М NMR EX DX. Қатынасын алған кезде NMR бөлген кезде минус сигма А E функциясы көбейту nx көбейту fa қосу mu m dx. Және логарифмде жасаған кезде логарифм nmr ex тең болады минус сигма а e көбейту fa көбейту интеграл 0-ден x ке дейін nx dx минус mu m x қосу константы. Сонда нәтижесінде біз аламыз nmr ex nmr e 0 көбейту e минус сигма а көбейту na x fa көбейту e минус mu m x. Мұнда fa деп тұрған бұл жұтқышта мисбал эффектісінің ықтималдығы жұтқышта. Nx жұтқышта резонанс ядролардың көлемдік тығыздығы. Ол na x ол интеграл 0-ден x ке дейін nx dx. Жұтқышта резонанс ядролардың беттік тығыздығы. Үлгінің ішінде x координатысы бар нүктеде резонанс емес безбауырлық гамма кванттар ағынының n, m, n, r, x, e, x тығыздығы мынадай теңдіктер арқылы анықталады. Біріншісі, екіншісі, жетінші формула. Безбауырлық емес гамма кванттар үшін ағынның тығыздығы мынадай түрде. Бірінші формула, екінші формула, сол мәнін 8-де белгілейміз. Мұнда μ, n, m мезбауырлык емес гамма кванттардың резонанс жұтылуының коэффициенті. NM деп тұрғанымыз non мезбауыр деген сөз, ағылшын сөзі. Сонымен D N шамамен пропорционал NA қалыңдығы бар үлгіден кейін E энергиясы E тіркенетін гамма кванттардың ағынының тығыздығы мынадай түрде болады. N ED функциясы тең болады N MR ED қосу M NR ED қосу N NM ED. Жұтқышқа қарағанда гамма кванттар көзі v жылдамдықпен қозғалғанда шығару сызығының WSEV формасын және оның доплер жылдамдықтар шкаласындағы орнын ескере отырып үлгі беттігінде x 0-ге тең координаталы нүктеде мезбауырлық резонансты гамма кванттар n, mr, nr, ex ағынының тығыздығы мынадай болады. Яғни мында мынадай түрінде n, mr, e 0 NM0 көбейту FS көбейту WS EV. Мұнда NM0 үлгіге түсетін барлық гамма кванттар ағынының тығыздығы, ал FS деп тұрғаныз бұл көздегі серпімсіз шығарылған гамма кванттардың ықтималдылығы. 6-9 формулаларды ескере отырып E энергиясы бар тіркелінетін гамма кванттардың тығыздығын табамыз. Барлық формуларды сонда 10-шы формула аламыз. E энергия бойынша осы 10-шы формуланы интегралдан өткізіп, жұтқыштан өтетін барлық тіркелетін гамма кванттар ағынының тығыздығын табамыз. Адай қосынды түрінде 11-ші формула. Мұнда N M N R 0-ге тең 0 функциясының ол N M 0 көбейту жақшанышына 1 минус FS және N N M 0 функциясы. Бұл үлгіге түсетін мезбауырлық резонанстық емес және мезбауырлық емес гамма кванттар ағындарының тығыздығы. Көздің шығару сызығының WS EV нормалауын ескере отырып соңғы теңдікті мынадай түрінде жазамыз. Өзгертулердің нәтижесінде мынадай n шексіздік минус n шексіздік көбейту хи көбейту fs көбейту интеграл 0-ден шексіздікке дейін 1 минус e минус сигма а e функциясы көбейту na көбейту fa көбейту ws e v de. Мұнда nm n nm және n шексіздік nm плюс n nm резонанс болмағанда жұтқыштан кейін тіркелінетін гамма кванттар ағының тығыздықтары. N шексіздік ол базалық сызық. Хи тең болады nm бөлінген n шексіздік резонанс болмағанда жұтқыштан кейінгі ағындағы мезбауырлық гамма кванттарының үлесі.
Эффектин F ықтималдығында және беттік NA тығыздығында айырмашылығы бар. Менсбауэр ядроның бірінші эквивалентті баламалы емес позициялар болғанда спектрдің орай жинаушысызығы келесі формула арқылы анықталады. 13-ші формула. Енді айтарлықтай мына жерде көрсеткіште сомма тұр. Дәреже көрсеткішінде қосынды жұтқыштағы Менсбауэр ядроларының барлық эквивалентті емес позициялар бойынша өткізіледі. Sonda rezonans jutulduğun kıymasını tabuğa bulat. Rezonans jutulduğun kıyması 14 formu. Monda alfa A, E funkciyası jutkıştağı yadronun kozırılan dengeyinin bölşektuğunu sipatını anıktaladı. Jene jalpı jağdayda Lorentz tık sızıktarının kosıntısına ten. G tau sızıktın tabiği yeni, G A bu jutkış sızığının yeni, үлгідегі Менсбауэр ядроларды қоршауы бір текті емес болуына нәтижесінде бұл шама сызықтың табиғи еніне біраз үлкен болуы мүмкін. PA ядроның эквивалентті емес позицияға сәйкес келетін парциалды спектрдің компоненттерінің саны және мынадай бірге тең шарт орындалу тиісті. Әрбір эквивалентті емес позицияға FA, NA, альфа A параметрлері бөлек анықталады. Үлгінің эффектив қалыңдығы TA, яғни үлгінің қалыңдығын сипаттайтын физикалық параметрін қарастырайық. TA ол осы FANA сигма 0. Ол көбейтін ретінде аламыз 15-ші формула. Онда спектрдің орай жинауыш сызығының мына түрімен N тең болады. Көбейтінде 16-ші формула. Ал эффекттің көрінетін шамасын осылайша жазуға болады. DN тең болады 17-ші формула. Анықтама бойынша эффекттің салыстырмалы шамасы дегеніміз бұл эффекттің көрінетін дельта N шамасының резонанс болмағанда Менсбауэрлік гамма кванттар санау N қарқынына қатынасы. Это тең бола дельта N бөлінген NM. Және мынадай түрінде 18-ші формула. Эффекттің шамасы нақтылы спектрдің баптауына байланысты емес. Ол көздің және зерттелетін үлгінің қасиеттерімен анықталады. Көріп отқандай. FA, TA және WS. 19 форма. TA бірден анағұрлым төмен болған жағдайда үлгі жұқа үлгі деп аталады. Және 16-шы формуланы ескерсе, келесі теңдік орындалады. 20-шы формула. Жеткілікті жұқа үлгі үшін суперпозиция принципі орындалады. Осындай үлгінің Менсбауэр спектрін бөлек алынған парциалды спектрлерінің суперпозиция ретінде қарастыруға болады. Сонда эффекттің шамасын қосынды түріне көрсетуге болады. Это V функциясы тең болады мынадай көбейтінде. Соның ішінде интегралда бар. 21-ші формула. Қос Лоренцтік функцияларының үйірткісі жарты биіктікте ені бастапқы функцияларын енілерінің қосындысына тең Лоренц функциясы болып табылады. Осыны ескере отырып, сөйлердің WSE сызықтарының және резонанс жұтылу қимасының сигма А формалары Лоренц болған жағдайда орай жинауыш сызығы мен эффекттің шамасы осылайша жазуға болады. Орай жинауыш сызығы және эффекттің шамасы. 22-ші формула. Бұл жағдайда Менсбауэрлік спектрді GS қосу GA ені бар Лоренцтік сызықтардың жиынтығы ретінде көрсетуге болады. Мысалы, үлгінің TA эффектив қалыңдығын бағалайық. 57 ферм ядролары үшін масса 57 массалық атом бірлігі және ол килограммға бір массалық атом бірлігі килограмм қанша екен және сигма 0 256 10-24 метр квадрат. Егер де NA ол 0,1 миллиграмм 57 феррум сантиметр квадратында болса, және FA 0,16 болса, онда TA ол есептеген кезде шамамен 1,16. Бұл жағдайда бета параметрі бірден кем емес, ескерсек, жоғары емес, ескерсек, сексеттер үшін ол 4'ten 1 kat, 6'tan 1, 12'den 1 katnası. NA ol 0,11 miligram 57 ferum santimetre kvadratın bolganda köp komponentli spektrler için yetkilikti juqa ülgünün şartı orındaladı. Dep esepteuge bolat.
16, 17 және 19 фолларда экспонентті дәрежесінің көрсеткішінде үлгінің қалыңдығы ТА болғандықтан зерттелетін үлгінің мезобауырлық спектр формасы оның қалыңдығына тәуелді. Сол кезде спектрдің параметрлері, қарқындылығы, амплитудасы, ені және компоненттерінің орналасуы өзгереді. Осындай әсер қанығу эффектісі деп аталады. Экспериментте анықталатын спектрде компонент енінің үлгі қалыңдығының тәуелдігі мынадай. Егер Т 4-тен үлкен болмаса, онда экспериментте ол шамамен мынадай түрде. Егер де Т ол 4-тен 10 аралығында болса, онда эксперименттегі ені мына формада анықталады. Көрсетілген мына жерде ТА бар. 23-ші формула. Бұл жағдайда спектрдің қарқындылығы, ауданы және спектр компоненттерінің амплитудасы сызықты емес заңмен өзгереді. Әзірге мынандай заңмен. Резонанс сызықтың эксперименталдық енінің үлгі эффектив қалыңдығынан тәуелділігі. Мына егер 57-ші темір ядроларын алатын болсақ, онда GS қосу GA ол шамамен 0,121 мм/сек болады. Қанығу эффектісі. Қанығу эффектісі дегеніміз бұл үлгінің мезобауырлық спектрінің формасы мен ауданына қалыңдығының әсері. Енді мезобауырлық спектрдің S ауданына және эффектінің ETA шамасына үлгі қалыңдығының әсерін қарастырайық. Спектр S ауданының анықтамасы бойынша жалпы жағдайда үлгі өте жұқа болмағанда S ауданы мен ұшқыштың эффектив FA ықтималдығының балансы төмендегідей болады. 24-ші формула. Жұқа үлгі үшін спектр ауданы келесі формула анықталады. 25-ші формула. S ауданы үлгі жұтқыштың эффектив TA қалыңдығының функциясы болғандықтан, басында 25-ші формулаға сәйкес TA шамадан сызықты тәуелділікке ие. Содан кейін TA шексіздікке ұмтылғанда қанығуға ұшырайды. Сонан көріп отырмын, басында ол деген сызықты тәуелділік, содан кейін ауытқу болады. Мында да сол. Сызықты тәуелділік, содан кейін ауытқу пайда болады. Сол кезде үлгінің қалыңдығы шамалы болғанда STA тәуелділік қисығына түсірілген жанама сызығының альфа көлбеулік бұрышының тангенсі мынаған тең. Эффект шамасы ETA V. Үлгінің қалыңдығы шамалы болған жағдайда TA шамадан сызықты тәуелділікке ие болады. Мынандай түрінде 26 форма. Егер резонанс қимасының альфа формасы мен көсөлеңнің WS формасы Лоренц функциясына сәйкесінетін болса, онда TA нөлге ұмтылғанда ETA мына келесі формула анықталады. 27-ші формула. Мұнда G эксперименттік бұл GS қосу GA. Эксперименттік спектрде резонанс сызықтың ені. Локальды максимумдерде V тең бола BK эффектінің шамалары үшін келесі формула орындалады. 28-ші формула. Үлгінің қалыңдығы шамалы болғанда ETA TA тәуелділік қисығына түсірілген жанама сызығының бета көлбеулік бұрышының тангенсі мынаған тең. TA шексіздікке ұмтылғанда 19-ші формула және суретті қарасаңыз, сәулені сызығының WS нормалауын ескере отырып, онда ETA VK нүктелерінде ол FS-ке ұмтылады. 29-ші формула. 27-ші формула қолдан көздің резонанстық FS жұтылудың ықтималдығын анықтауға болады. Қара жұтқыштың әдісі деп аталатын тәсілде өте қалың жұтқыштың алынған мезобауырлық спектрінде байқалатын эффектінің максимал шамасы арқылы көзде орналасқан ядролардың мезобауыр эффектісінің ықтималдығын анықталады. 24-ші формуладан келесі қорытынды жасауға болады. Спектр ауданына үлгінің эффектив қалыңдығының ықпал дәрежесі негізінде резонанс жұтылудың альфа А қимасының формасына тәуелді. Неғұрлым спектрдің аса нәзік бөлшектенуі, квадрупольдік эпсилон ығысудың шамасы немесе ядро орналасу аймақта эффектив H өрістің шамасы төмен болса, соғұрлым қанығу эффектісінің білінуі дәрежесі жоғары болады. Суретті қараңыз. Бастапқы жағдайда ол деген
zıttı тәуелділікке және де мына жағдайда эпсилон 0 болғанда, эпсилон 0-ге тең болмағанда ол ауытқу байқалады. Және де егер де магнит өрісі болмағанда ауытқу көбірек болады да, және де магнит өрісі болған кезде ауытқу бар, бірақ шамалы. Енді мына слайдта көрсетілген әдебиеттер тізімі. Және де келесі слайд ол студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Мезбаурлық спектрдің жанама сызығы дегеніміз не? Екінші сұрақ. Гамма кванттар ағынының тығыздығы қалай анықталады? Үшінші сұрақ. Үлгінің эффектив қалыңдығы деген не? Төртінші сұрақ. Эффектінің салыстырмалы шамасы деген не? Бесінші сұрақ. Жұқа үлгі ұғымы. Тыңдағандарыңызға рахмет.